Жастайынан жазушылыққа жанығым артып, қаламгерліктің қазанында қайнаған жазушы-журналист Көсемәлі Сәттібайұлы 60-тың белесін бағындырды. Өңірдің бас басылымы Ақжол қоғамдық саяси газетінің қалыптасуына, дамуына Арда Азаматтың қосқан үлесі зор. Тілшілік тіршілігі осы басылыммен үндес. Өзінің дара жолын аудандық газеттен бастаған қаламгер бүгінде аймақтық Ақжол басылымының көкжиегін кеңейтіп, бақ арасындағы беделін биіктетіп жүр. Еселі еңбек жолы оған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Тараз қаласының құрметті азаматы деген атақ сыйлады. Қаламгердің зерделі ғұмырын, дара жолын шағын сюжетпен тізбектеп көрдік. Өз қызмет жолында Көсемәлі Сәттібайұлы Ленин жолы, еңбек туы, жас алаш, Егемен Қазақстан газеттерінде тілші болып қызмет қылған. Ел ағасы бүгінде облыстық Ақжол газетінің бас редакторы, әрі білікті басшысы болып отыр. Ол халықаралық Дарабоз әдеби бәйгесінің бірнеше дүркін жүлдегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, сонымен қатар Тараз қаласының құрметті азаматы. Оның бүгінде бағындырған белестері мен жеткен жетістіктерін тізсек, боз бала шақтағы шыңды бағындырған аңғаруға болады. Дегенмен болдым, толдым деуге ерте дейді. Сондықтан әрмен қарайда халықтан шабыт алып, талайтың туындыларды жарыққа шығаруды жоспарлап отыр. Шығармашылық мынау әлеуетін артпаса тоқыраған жоқ. Сол бағытта мынау өзіміздің жастарға да үлгі-өнеге беріп отырмыз. Мынау 60 деген жас бір асқаралы жас. Бұл жаста біз бала кезіміздегі 60-тағы кісілерді үлкен ақсақал деп ойлайтынбыз. Сөйтіп ойлап жүрсек, өзімізді сол жасқа келіп қалдық. Жүрек қартаймейді екен, Шерхан ағамыздың жүрек қажымдығы түспейді дегені бар ғой. Сол сияқты жүрек қартаймейді, көңіл қартаймейді. Сол әлі де сол шығармашылық қалпыңда өзіңді сезінесің, бабында, ана спорттық бабында дегенде өзіміз сол шығармашылық қуатты қалпымызда сезінеміз. Әлі де жазғымыз келеді, шырайлы-шырайлы роман, повестерді, хикаяттарды, әңгімелерді. Өзінің болмысымен ерекше құрметке бөлінген ел ағасы бүгінде көп балалы әке, немере сүйіп отырған бақытты жан. Шығармашылық жолында бағындырған талай шыңдарына қарамастан өмірдегі басты жеңісім отбасым дейді. Ең алдымен салиқалы ұрпақ тәрбиелеуді басты міндет санайды. Көк туымызды биіктен желбіретіп жүрген бокстан Азия чемпионы Олжас Сәттібаевтай ұл өсірген әкенің бүгінде арман тілектері орындалған. Елімізге қызмет қылар өрендерді өсірдім дейді. Ал адамның абро еңбегін саралау үшін елге құлақ түрсең жеткілікті. Осындай қайнаған еңбек ортасында, еңбек ұжымында қазір үлкен серпіліс пайда болып, үлкен еңбектер атқарылып жатыр. Оның басшылығында осы жазушы әріптесіміз Көсемәлі Сәттібайұлы жүр. Әріптесіміздің осы 60-тың асқарына толған туған күнімен құттықтаймыз. Алдағы уақытта да осындай жұмыстарды жасай беруіне тілектеспіз, сенім білдіреміз. Бұрын бұған дейінде бүкіл қазақ халқына белгілі азаматтар бұл басылымды басқарған облыстың аға басылымы дейді, ата басылымы дейді. Көсемелі сол бұрынға ағалардың салған жолымен келе жатыр. Көптеген өзгерістер болды. Жас журналистерді, жас әріптестерімізді басшылық қызметке тартты. Одан кейінгі бір атап өтетін мәселе, Көсемәлі Сәттібайұлы келгелі бері әрбір арнаулы беттер жарық көретін болды ай сайын. Содан кейін оқырмандарменен байланыс, оқырмандармен арадағы қарым қатынас ұлғайды. Білікті басшы Көсемәлі Сәттібайұлының осы алдағы 60 жылдық мерейтойменен құттықтаймын. Қаламгердің жасөспірімдер мен балалар аудиториясын қамтитын кітаптары бүгінде ел ішінде көптеп таралған. Дегенмен бастысы сан емес, сапа дейді. Сондықтан жақсы дүние ұсынған адамның еңбегі міндетті түрде еленіп, елдің ықыласына бөленеді. Жоғарыда жіпке тізген жетістіктері, бағындырған шыңдары ең әуелі еңбектің арқасы. Сондықтан өзі басқарып отырған ұжымына әрмен қарай бағыт берсе, баспа әрмен қарай еселі еңбекпен дами берері сөзсіз. Перизат Қуатқызы, Шыңғысхан Кеңесхан, 7-7 News.